Армысыз құрметті көрермен. Бүгінгі шығарылымда ата-бабаларымыздан қалған әйелдер туралы нақыл сөздер, афоризмдермен бөлісетін боламыз. Құрметті көрермен, арнаға тіркеліп пікір білдіруді ұмытпаңыз. Сіздің әр пікіріңіз бізге үлкен шабыт сыйлайды. Ерге жаққан қатын елге де жағады. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Әйелдің көркі ақылда. Еліңді қорғаймын десең, алдымен қызыңды тәрбиеле. Жақсы әйел жаман еркекті түзетеді, жаман әйел жақсы еркекті жүдетеді. Жақсы қатын зейнет, жаман қатын бейнет. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Қыздың қабағы күлімдесе құт келеді. Судың түбін шым бекітер, даудың түбін қыз бекітер. Қызыңды тәрбиелегенің, ұлтыңды тәрбиелегенің. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Заман бұзыларда әуелі әйел бұзылады. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Әйелдің қулығы 40 есекке жүк. Еркек түс сақтайды, әйел үй сақтайды. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Қатыны көп үйдің қонағы аш қалады. Күйеуіне өкпелеген қатын қайнағасына сәлем салмайды. Жібекті күталмаған жөн қылар, қызды күталмаған күн қылар. Екі әйел қосылса, үшінші әйелдің соры. Абысының барда күндесім жоқ деме. Әйелдің 4 түрі болады. Біріншісі ниеті қураған әйел, екіншісі ынсапсыз әйел, үшіншісі үйдің құты болған әйел, төртіншісі кесір әйел. Үйінің құты болған әйел даладан қонақ келсе, үйінде ері болмаса да, оған сусын беріп, дәмін алдына қояды. Ынсапсыз, қанағатсыз әйел таңертең төсегінен тұра сала, беті қолын жумастан, үйіндегі тәуір астың бәрін өзі теріп жеп, аузын томпайтады. Бір шелек айранды басына көтеріп, қарынды қампитады. Содан соң қараң қалғырмен осы күйге қалай душар болдым. Бір күні қарным тойып ас ішпедім, жүзіме күлкі келмеді. Одан да ерім өліп, басқа біреуге тисем, бағым ашылар деп зарлап отырады. Салақ әйел. Ондай әйел төсегінен тұрған соң, беті қолын жуып, шатырдың ол шетімен бұл шетіне қарайды да, көбіні апыл-ғұпыл пісіріп, содан соң шу етіп, ауыл кезіп, түс қайта үйіне оралады. Мұндай әйелдің үйі ұрланып, қазан аяғын ит жалап, сиыры мөңірейді. Ең соңғысы адам тілін алмайтын кесір әйел. Мұндай әйел үйіне қонақ келіп, ері нан әкел, жейік, қонағыңда жесін десе, үйде піскен нан жоқ, деп ерінің салп еткізеді. Онда барыңда әкел десе, не сандырақтап отырсың? Үйіңнің әлде қашан қумазарға айналғанын білмеймісің? Дастарханымды жемесе, басқа берерім жоқ деп безден қағады. Әйел беткеннің ең жаманы да осы. Қыздарға өсиет. Жаныңдағы кісімен жарыса сөйлеме. Жалғыз өзің қыдырма. Дарақыланып күлме. Өтірік пен өсекке үйір болма. Ұрлық қарлықтан адал бол. Қызыл іңірде жатпа. Түске дейін ұйықтама. Кісі алдында киім остырма.
үлкеннің жолын кесіп өтпе. Әйел жерден шыққан жоқ. Ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ. Әйел оның анасы. Қатыны көп болса, шөмішті ит әкетеді. Қатын қатты келеді, еркек затты келеді. Байдың қатыны өлсе, төсек жаңғырар. Жарлының қатыны өлсе, басы қаңғырар. Бәйбіше Құдай бұйрығы, тоқал иттің құйрығы. Еріншек қатынның етегі жыртық, еркек қатынның ерні тыртық. Төркіні жақын қатынның төсегі жиылмас. 6 қатын асқа барса, әр қайсысы мұңын айтар. 6 ұл тапқан әйелді ханым десе болады, аға деген жігітті інім десе болады. Жақсы әйел жігітке біткен бақ, жақсы жер, жайлы қоныс, алтын тақ. Әйелді жаман десең, анаң соның ішінде. Әйелдің күші аз, айласы көп. Әйел ерімен, диқан жерімен. Әйел жомарттық қылғанда, еркек нәмәрттік қылғаны өлім. Әйелдің сырын әйелден сұра. Әйел үйдің ажары, бала үйдің базары. Әйелінен сескенген ауылдасына шәй іш демейді. Әйелі көп үйдің инесінің көзінен жіп өтпейді. Бір қатын сыйлаумен қатын, бір қатын қинаумен қатын. Нағыз қатын сол қатын, һәм нәрсені ойлаумен қатын. Бұлт шығып жаңбыр жаумай жерді алдайды. Әйелдің айлакері ерді алдайды. Әуелгі байлық денсаулық, екінші байлық оң саулық, үшінші байлық ақжаулық. Әйелдің өр көкірегі қор болады, еркектің өр көкірегі зор болады. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Ері әйелін сыйласа, ердің бақытын тапқаны. Ерін елі сыйласа, әйел бақыт тапқаны. Жақсы әйел жаман ерін хан қылады, жаман әйел жақсы ерін дан қылады. Жақсы жұбай жарым бақыт. Алтын басты әйелден, бақыр басты еркек артық. Жаман ерден жағдайы жақсы, жаман қатыннан бойдағы жақсы. Әйелге ана, балаға дана деп қара. Кербез қыз қартайғанын сезбейді. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Жаман қатын байына жалғыз атын сойғызар. Жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Екі қатын алғанның құлағы тынбас, есекке мінгеннің аяғы тынбас. Ақылды туған қыз бала, батыр туған ұлмен тең. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Білімді әйел басыңа қарайды, білімсіз әйел жасыңа қарайды. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Шешек атпай тұрғанда гүл сұлуы білінбес, сырын ашпай тұрғанда қыз сұлуы білінбес. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Әйелді табағынан, баланы талабынан байқа. Шешесін ұқпайтын, әкеден ықпайтын ұл болмайды. Шешеге тартпайтын, әкеге жүк артпайтын қыз болмайды. Әр әйелде болады мың сан қылық. Қылықтың ең жаманы жасандылық. Құрметті көрермен, осы нақыл сөздердің арасынан өзіңізге ұнағанын комментарияда бөлісуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыз.